Армысыз құрметті көрермен, эфирде тақырып бағдарламасы тізгінде мен Гүлім Қажымқызы. Тәуелсіз еліміздің қолданыстағы ата заңының қабылданғанына биыл 29 жыл. Қазақстан Республикасы Конституциясы 1995 жылы 30 тамызда жалпы халықтық референдум өткізу жолымен қабылданды. Ал 2022 жылы ата заң ауысты. Үштен бір бөлік өзгерт, 33 бапқа 56 түзету енгізілді. Жалпы халықтық талқы өтті. Басты заңда көптің көңіліндегі күманға нүкте қойылды. Жер халыққа тиесілі. Оның қойнауы, су көздері, өсімдіктер мен жануарлар дүниесі. Басқа да табиғи ресурстарына халық ие. Мемлекет халық атынан меншік құқығын жүзеге асырушы ғана. Жермен қатар жан да қымбат. Ешкімнің адам өмірін қиюға құқы жоқ. Бұл да Конституцияда көрініс тапты. Сондай ақ бостандығы, хақы мен қалауы да қалыс қалмаған. Тақырып бағдарламасының бүгінгі қонағы тарихшы Тобыл Жандәулетов. Тобыл Тілегенұлы, қош келдіңіз. Конституция күні құтты болсын. Жалпы бірінші сұрақтан бастайық. 1993 жылы Қазақстанның алғашқы конституциясының пайда болуына алып келген негізгі алғышарттар мен тарихи жағдайлар қандайлар болды? Қайырлы күн. Біріншіден конституция күні, ата заңымыздың күні құтты болсын дейміз. Енді өзіңіз былай ойлап байқап қалсаңыздар, біз енді 1991 жылы сол жаңа қабылданған заңның аясында өзіміздің тәуелсіздігімізге қолымызды жеткіздік. Ал сол 91 жылдан бастап 1993 жылға дейін мемлекет қоғамды өзгерді, мемлекет өзгерді, мемлекеттік құрылымды өзгерді, және де мемлекет пен қоғамның арасында қарым-қатынасты өзгерді. Сондықтан осы тұста мемлекет осы жаңа конституция қабылдауға мемлекет осындай мемлекет айқын енді көрінді. Сондықтан мемлекет жаңа конституция қабылдау керек болды. Өйткені тағы да айтам, жаңа тұрқыдағы мемлекет жаңа бастауындағы. Бұл мен енді нені айтып отырған жоқпын. Мемлекеттіктің несі, мысалы, бір уақыттарда үзілді, енді қайтадан мемлекет өзі күрес жолдары бар ғой, тәуелсіздігімізден айырылып қалған жолдар. Енді соны мемлекет қайтадан тәуелсіздігімізді егемендігімізге қолымызды жеткізгеннен кейін осы тәуелсіздік Қазақстан Республикасының алғашқы конституциясы дейміз, ата заңы дейміз. Жалпы келесі сұрақ, Қазақстан тарихы әртүрлі уақыт кезеңдерінде мемлекеттің конституциялық негіздерін қалыптастыруға қалай әсер етті? Яғни конституция мен Қазақстан тарихын қалай байланыстыруға болады? Бұл жерде енді мен былай деп айтар едім. Осы жалпы бізде өзіміздің мемлекеттігіміз болды ғой. Осын жалпы конституция деп отырған бүгінгі күндегі ұғыммен алсақ та, өткендегі ұғымдармен салыстыратын болсақ, ол мемлекет деген ұғым мемлекет сайып келеді. Егер мемлекет болмаса, конституция болмайды. Сол мемлекеттің мемлекет ішкі істерін, сыртқы істерін арасында қарым-қатынасын, жаңа айтып отырмын, қоғам мен биліктің арасындағы қарым-қатынасты реттеп деп отыратын бірде бір мемлекет ата заңы. Сондықтан енді әрине бұған көптеген себептер болды. Өйткені біздің енді ұланғайыр осы ұлы дала кеңістігінде талай-талай мемлекеттер болды. Олар енді біздің ата-бабаларымыздың мемлекеттері. Бір мемлекет келді, бір мемлекет кетті, күйреді, жаңадан шаңырақ құрылды деген секілді. Енді осы қазақ атауымен келген кезде біз енді сол енді Тәуке ханның есімінің жарғысынмен бастауға болады, мысалы. Ол да мінекей осы бүгінгі күндегі конституцияға келеді жалпы несі нормалары. Өйткені бұл заң жиынтықтары. Одан асты бізде сол мемлекеттігіміздің болғандығын айқындайтын Есім ханның ескі жауабы, Тәуке ханның жеті жарғысы сөйтіп кете беретін. Енді біз 20-шы ғасырдың басында өзіміздің тәуелсіздігімізден айырылған кезде сосын біз басқа бір мемлекеттің, империяның құрамына субъект, саяси субъект ретінде кірдік. Ол кезде біз енді автономия республика мәртебесімен, статусымен. Одан асты сөйтіп сосын енді біздің саяси мәртебеміз өзгеруіне байланысты бізде сол 20-шы жылда 26-шы жылы конституция қабылданды. Әлгі автономия құрық
автономиялық Қазақ Республикасының. Одан одақтас республика болғаннан кейін 1937 жылы тағы бір конституция қабылданды. Еткен тағы да айтам, бұл енді автономиялық емес, бұл енді одақтас республика айналғаннан кейін. Енді сөйтіп келіп, неке кеңес үкіметі ыдырағаннан кейін, КСРО жалпы ыдырағаннан кейін, енді неке біз өзіміздің ұлттық мүддемізде, неке жаңа тұрғыда, неке өзіміздің конституциямызды айқындап алдық. Жалпы енді еліміздің жалпы саяси жүйесіндегі қандай оқиғалар осы Қазақстан Республикасының конституциясының эволюциясына өзгеруіне алып келді? Қандай тарихи оқиғаларды былай белгілеп, бөліп айтуға болады? Жалпы осы конституция төңірегінде қарастыратын болсақ, қандай әйгілі оқиға десек, мен мысалы бірден айтар едім, сол бізде сол 20-шы жылдар өте біздің саяси мемлекеттік қайраткерлеріміздің белсенді мықты тұлғалары болды ғой. Өкінішке орай олардың барлығы неге жаппай қуғын сүріліп, неге атылып кетті көп енді. Ой сұрап қалды. Осы жерде біздің неге саяси төңірегіміздегі неге үлкен бір алға жылжытатындай шаралар. Ал бірақ дегенменен солардың жасап кеткен дүниесі мінекей бүгінгі күнде 91 жылы біздің конституциямызға не берді, жол берді. Егер де осы оқиғалар болмағанда, әрине біздің 91 жылғы конституциямыз тәуелсіздік конституциямыз болар ма еді, болмас па еді, әрине өзгеруі мүмкін, бірақ сол күйінде егемендік тәуелсіздік конституциясы әрине болмас еді. Бұлың жолында, енді эволюциялы жолында тағы да айтам, талай-талай қазақтың мықты зиялы қауымдары, жандары қыршын өздерін құрбан етті. Бұл енді оңайшылықпен келген жоқ бізге. Осы бүгінгі күндегі кішкене мынау саясаттану төңірегінде былай көз жүгіртетін болсақ, бүгінгі күнде мысалы әсіресе мынау қазір саяси төңіректе жағдай өршіп жатыр ғой. Әсіресе осы Қазақстанға да соның бір таяқ шеті тиіп келіп жатыр. Ешқашан мемлекеттік болмаған тағысын тағы деген. Енді мен айтар едім, мысалы сол біздің өзіміздің сол заң жиындықтарымыз болмаса, қос қоғам мен мемлекеттің арасында реттейтін. Сол мысалы басқа мемлекеттің құрамына енгенде де енді бізде жаулап алды ғой, білесіздер. Осындай тұстар болмаса, біз бір тұтас мемлекет болып кейін қалыптаса алмас едік. Біз кәдімгідей көп, мысалы көп халықтар өздерінің тәуелсіздіктеріне қолын жеткізілмей қалды. Өйткені олар ру тайпаның деңгейінде қалды да, а мемлекеттік деңгейде енді оларды ондай енді барлығы емес, енді көбісі дейік, енді көбісі басым көпшілігі солай. Бізде жағдай осылай қалыптасты. Қайта бізде ру тайпалық құрам өзінің жемісін берді. Мемлекеттікті мінекей нақты нық осылай мінекей алға бастыруға. Жалпы тарихи оқиғалар деп айтып жатырмыз ғой. 1986 жылғы желтоқсан жайлы осы біздің конституциямызға жалпы қалай әсер етті, жалпы өзіміздің Қазақстан ретінде дамуымызға, заңның дамуына, заңның пайда болуына? Бұл да мен немен ұштастырар едім, қазір енді 20-шы ғасырында бізде, не 20-шы ғасырдың басында бізде мынау саяси партиялар дүниеге келді, саяси ағымдар. Соның ішінде енді бірнеше саяси ағымдар болды ғой, партиялар өздеріңіз жақсы білесіз, 300, Шура Ислами, енді айта берсеңдер олар көп, бірақ соның ішінде осы Алаш партиясының несі ерекше көзге түседі, белсенділігі, жалпы оның даналығы, келешекке бағдарлармен. Олардың негізгі мынау бетке ұстары, олар әрине мынау нелері, анау жарғылары, бағдарламалары. Осы солардың сол саяси бағдарламаларында осы кейінгі конституцияның негізгі принциптерін неке байқатып, мәселен жерге деген, сосын қоғам қандай болу керек, басқару жүйесі қандай болу керек деген секілді. Саяси төңірегінде мысалы жеке дара мемлекет пе, әлде жоқ, әлде бір басқа мемлекеттің құрамындағы субъект ретінде ме деген секілді. Сосын осы жер мәселесіне келген кезде, тіл мәселесіне келген кезде осындай нелер бар. Енді кейін осы кеңес одағының құрамында болған кезде, енді былай қарасаң, 1916 жылы өздеріңіз жақсы білесіздер, иә, әсіресе
Дәл осындай оқиға, сол мәселелер әлі де болса да, саяси төңірегінде деймін, ана астарлы дүниесін айтып отырмын мен. Шешілмегеннің мәселесінде, жалпы солақай саясаттың нәтижесінде, ана біреу әкімшілік, әміршілік жүйе, жергілікті республикаларға деген көзқарастар, саясаттар дұрыс болмауына байланысты, осы мінекей 1986 жылғы қозғалысқа кеп тіреді. Оның өзінің, мысалы, иә, оның да өзінің дүниежүзілік тарихында деп айтуға болады, өзінің алатын саяси тарихи орны бар. Содан бастап неке, бұл кезде де бір өзі заң ықшамына түскен секілді, кәдімгі оның нәтижесінде де мінекей КСРО келмеске кетті. Осыдан басталды, сосын басқа да мемлекеттер КСРО-ның болған құрамында, олар да өздерінің бастарын көтере бастап, сол тәуелсіздікке қарай ұмтылды. Енді жалпы жаңағы айтып отырмыз ғой, желтоқсан кезіндегі көтеріліс деп айтуға, я? Сол желтоқсан көтерілісі жалпы КСРО-ның құрдымға кетуіне, КСРО-ның ыдырауына бір соңғы қадамдай болды, я? Содан кейін біздің әрбір мемлекеттер өздерінің тәуелсіздіктерін алып бастады. Соңғы қан не қадам емес, не керісінше бастауы болды. Содан басталды сосын, я? Жақсы, түсінікті. Жалпы содан бастап енді КСРО ыдырап кеткеннен кейін әрбір елдер, мемлекеттер өздерінің тәуелсіздігін алғаннан кейін жалпы бізде тәуелсіздікке көшу және мемлекеттің құқықтық негіздерін белгілеу сияқты күрделі тарихи оқиғалар, тарихи сын қатерлерді шешуде Қазақстан Конституциясының рөлі қандай? Енді бұл жерде мен нені айтқым келеді қазір. Мысалы, осы тақырыпты ашар бұрын, әрине, конституция деген сөз қайдан пайда болды, енді содан өрбейді ғой, өзі түсінікті болды. Жалпы конституция сол латын тілден алған кезде құрылым дегенді білдіреді ғой, устройство деп бойынша. Құрылым деген сосын мемлекеттік басқару құрылым ғой сол. Енді біздің тарихи санамызға түсініктерек болу үшін біз ата заң дейміз, мысалы, осы сөзінде. Ол енді былай қалай айтсам екен. Конституция жалпы ол не үшін керек, мысалы, бүгін күндегі мемлекет, осы дүние жүзінде 200-ге таман мемлекет бар, егеменді мемлекеттер. Солардың басым көпшілігінде осы конституциясыз елестетуге болмайды болар. Конституциясызды өмір сүріп жатқан елдер бар, бірақ олар конституция деп аталмаса да, олардікі кәдімге бір заң жиындықтарының аясында. Мәселен, енді нен айтығы болады. Бізде алғашқы конституция бүгін күндегі түсінікпен айтқан кезде 1789 жылы бүгін күндегі Ақшта қабылданған болатын. Арада сол 1-2 жыл салып, 1791 жылы дәл осындай конституция Польша ол кезінде Речь Посполитая деп аталатын ол империя, және Францияда қабылданды. Содан бастау алды басқа елдер. Ал мысалы, кейбір елдерде, Ұлыбритания елдерінде, оларда конституция жоқ. Бірақ оларда өздерінің елдері бар, заңды жиындықтары бар. Оларда мысалы, Билли о правах деген бар, мысалы, Великая хартия, вольности деген секілді бар. Одан әрі енді жалпы конституция дәл нақты бүгінгі күндегі түсінікпен осылай, осы дүниеде келді дейміз бе. Жалпы бұның алғы шарттары, атам заманда жатыр, тіпті біздің 3000 жылдықтан бұрын замандарда, мысалы, бүгінгіндегі Месопотамия дейміз ғой,
қосы өзен. Сонда Тигр Ефраттың арасындағы өркениет қой, мысалы, Лагаш қаласының несінде сынығында анау бұлып жатқан несін қабырғасының маңынан табылған екен, әлгі кестерше, соның ішінде әлгі заң жиындықтары көрсетілген дейді. Одан асты, мысалы, Хамурапи заңдары, Соломон заңдары айтуға болады. Осы конституцияны ұғымын несін мазмұн білдіретіндей. Одан асты, енді өзіміздің тарихқа келетін болсақ, мысалы, Шыңғысханы жарлығын айтуға болады. Ясы Шыңғысханы, мысалы. Сол түріктердің, мысалы, бітігін айтуға болады. Енді айта берсек көп, мысалы. Енді сол, енді бүгінгіндегі немен ұғыммен айтқан неге түсінікке, енді қазір дүние жүзіндегі бір жалпы стандарт ретінде қалыптасты. Конституция десе, мысалы, барлық елдерде түсінікті. Не жөнінде тақырып қозғалады, не жөнінде айтылады деген. Мен білмеймін, мен сіздің жаңағы қойған сұрағыңызға жауап бердім бе, жауап берген жоқпын ба? Жақсы, жалпы енді әр елдің өзінің конституциясы, ата заңы бар, заң жинақтары бар деп жатамыз, иә? Біздің еліміздің ата заңы да көп бір 5 рет өзгеріске ұшырады, иә? Соңғы сөз 2022 жылы болды. Жалпы соған енгізілген өзгертулер мен жалпы сол өзгертулердің халыққа деген бір байланысты жағы, жалпы халыққа пайдасы жайлы айтып өтсеңіз. Біздің тарихымызды мынау тәуелсіздікті алғалы, иә, мынау осы 1995 жылдан бастайық енді, иә, осы қазіргі қолданыстағы конституциямыз аясында менің білуімше 3 рет өзгеріске ұшырады. Ол алғашқы рет 1998 жылы болу керек, одан асты 2007 жылы тағы да бір өзгерістер болған толықтырулармен сипатталады. Және де 2011 жылы тағы да осындай толықтырулар болды. Бұл енді түбегейлі өзгеру емес, өзгерту емес. Ол енді заманына қарай кейбір нормаларын, әрине, оның қажеттілігі болғаннан кейін осындай мемлекеттік өзгерістер енгізе бастады. Мысалы, мен енді мынау сіздің енді айтып отырғаныңыз неліктен және қандай нормалар енгізілді деп отырсыздар ғой. Мысалы, көбінесе мынау неге байланысты? Мынау 2011 жылғы конституцияны мен енді анық білем. Онда мынау президентті сайлау жөніндегі заң және де оның мерзімі, құзыреттік мерзімі, сонымен қоса осы депутаттық корпус бар бізде, мәжіліс, сенат депутаттарының сайлау мерзімдері, құзырет мерзімдері және де олардың рәсімдері, процедуралары қалай өту керек, сосын олардың саны қанша болу керек, сосын олардың әлгі жалпы осы сайлаудың төңірегінде, сосын мынау кейінгі кездерде сол пропорционалды сайлау деген жүйені енгізді. Осындай рәсімдерге байланысты болды көбінесе. Жалпы оның бір жалпы өзгерістер енгізіліп жатыр ғой, жаңағы жер халыққа тиесілі деген сияқты, мемлекет оны тек қана орындаушы бір орган ретінде, иә, құзыретті орган ретінде бір қарастыруға болады, иә. Соның халыққа берер пайдасы, енді халық үшін барлығы жасалғаннан кейін халыққа деген пайдасы қандай, қалай болайыз? Қараңыз, мынау 1993 жылғы әлгі алғашқы біздің тәуелсіздік конституциямыздың құрамында әлгі сіздің айтып отырған норма болды. Жер асты қойнауы үсті, табиғи байлығы, құсы несі деген секілді, осының барлығы мемлекеттің емес, халықтың мүддесінде болу керек деп, қолында болу керек деп. 1995 жылы өкінішке орай осы норманы өзгертті. Бұны енді мемлекеттің иелігінде деп. Және де бүгінгінде біздің қоғамтанушылар қарапайым халықтың арасында да көптеген сұрақтарды тудырды. Өздеріңіз білетін болсаңыздар, мұнай компаниялары пайда болды бізде, шетелдік инвестиция керек болды. Сол шетелдік мұнай компанияларыменен, мысалы, бітім шартқа келген кезде, ол қандай заңның аясында қалай жасалды деген секілді осындай сұрақтар туындады ғой. Сол кезде кішкене халықтың арасында наразылық болды. Өйткені халық беймәлім қалды. Өзіңіз енді былай ойлап байқасаңыздар, халыққа қандай пайдасын келтіреді деп отырсыздар ғой. Халықпен сайласу керек. Шынында да біздің конституциямызды ашсаңыздар, бірінші несінде қалай деп жазылған? Биліктің бірде бір қайнар көзі жалпы халық дейді. Сол халықтан сайланады билік.
А билік дегеніміз не? Олар адамдар ғой. Олар бір берді мерзімде ғана өзінде заңмен белгіленген шеңберде олар өздерін құзыреттерін жүзеге асырады, мемлекеттік құзыреттерін. Олар кетеді, ауадан кейін сұрау кімде? Мәселе сонда. Сондықтан әрине осындай тұстар әрине ол халықтың игілігінде болу керек. Халық өзі реттейді оны. Халықаралық құқық пен басқа елдердің тәжірибесі Қазақстан конституциясын қалыптастыруға және өзгертуге қандай әсер етті? Жалпы шетелдік тәжірибе жайлы айтып өтсеңіз. Енді бұнда ең басты осы конституцияның айдары ішінде ол демократия деген түсінік ұғым. Бүгінгінде енді осы қазіргі күнде жалпы мынау батыс Еуропа елдері біз жақсы білеміз. АқШ елдерін алыңыздары. Оларда жалпы демократиясы, ішкі демократиясын айтамын, мықты дамыған елдер. Сондықтан оларда мынау бір өзі талай ғасырлар бойы қалыптасып, пайда болып қалыптасып, өзінің даму динамикасын шегіне жеткен кәдімгі олардың тәжірибесі бар деген секілді, олардан неге бізге алмасқа өзіміздің неке, енді жаңа тұста, жаңа кезеңде қалыптастырып отырмыз. Бұл енді кейін көлемдегі ұғым, сондықтан әрине осы әлгі халықпенен, қоғамменен биліктің арасына қарым қатынас қалай болу керек мәселен. Ол демократиялық нормалардың аясында жүзеге асыру керек. Және де мынау жеке меншікке деген көзқарас қалай болу керек. Енді нелері толып жатыр енді бағыттары. Сосын мынау биліктің жалпы салалары бар ғой. Биліктің салалары атқару, сайлау, өкілеттік атқару заң биліктері бар. Мысалы, солардың арасында құзыреттер қалай реттелу керек бағыну жағынан. Мысалы, біздің конституция бойынша осы үш биліктің тармағы тікелей бір-біріне бағынбайды. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Бірақ өздерінің мемлекеттік құзыретін жүзеге асыру аясында бір белгілі заң нормаларды жүгінеді. Оны былай енді система противовесов дейді, осылай белгілеген конституцияның енді тілмен айтқан кезде. Жалпы енді Қазақстанның конституциясы елдің тұрақтылығы мен дамуын қамтамасыз етуге қалай ықпал етті? Жалпы конституцияға қазіргі таңда бәрі бірдей бағынып жатыр ма деген сұрақ қой енді. Жалпы адамдардың бағынуы және де халықты бір неде ұстап отыру? Конституция деген кезде біздің көзіміздің алдымызға не шығасы өмірі көріш. Ассоциация дейміз ғой, бұл тәртіп. Жай ғана тәртіпіміз, бұл заң аясындағы тәртіп. Бұл менің ойымнан шығып айтып отырған жоқпын дейсін мысалы. Бұл біздің ата заңымызда осылай жазылған, өйткені сен соны қолдануға, соған бағынуға міндеттісің деген секілді. Әрине бұл өзінің пайдасын береді, бермейді емес. Бізде енді Қазақстанның төңірегін алып қарастыратын болсақ нақты. Бізде көп конфессионалды, көп этностық мемлекет бізде. Енді ұлт біру ғана ғой, өздерің жақсы білесіздер қазақ ұлтының аясында. Ал енді осылардың арасындағы қарым қатынастарды қалай реттеу керек? Әрине заң керек. Заң болмаса, анау айтты, мынау айтты деген бұл елестету мүмкін емес. Осылай болу керек, мұндай болу керек. Енді мен жай ғана қарапайым сөздермен айтып жатырмын әрине. Конституциялық түсініктермен емес. Енді түсінік керек болу үшін. Сондықтан әрине керек болу. Мысалы, әлгі бізде жаңа институттар қоғамды қалыптасты, жаңа азаматтық қоғамдар қалыптасты. Мысалы, бір ғана мысал келтірейін, бізде Қазақ халқының ассамблеясы деген институт қабылданды. Ол алғаш кезде қоғам ретінде, азамат қоғам ретінде ғана қалыптасты. Кейін оған мысалы заң мәртебесін берілді. Өйткені олардың құрамынан да әрбір аймақтарын, өңірлерден төменгі палата мәжіліске өздерін депутаттарын сайлайтын болды. Сол секілді әрине ол өзінің, мен ғана бір ғана мысалын келтіріп отырып, пайдалы жақтарын. Жалпы енді осы Қазақстанның конституциясын қалыптастыруда және оны орнатуда жалпы ата заңның өзгеруіне қалыптасқан қандай бір тұлғаларды атап өтер едіңіз?
Мен енді кішкене ертерек тарихи несіне қарай нетейін, көз жүгіртейін. Мәселен, біз сол ксроның құрамында болған кезде, ол кездегі жоғарғы кеңес қой, депутаттық несі, институт несі, корпус. Сол ксрода жоғарғы кеңестің төрағасы болған біздің жерлесіміз әйгілі Әнуар Әлімжанов, өздеріңіз жақсы білесіздер. Осы кісінің қолы ғой, әлгі неде, ксроның құрамында болған мемлекеттер жеке дара тәуелсіздігінің алуын себебі де сонда, конституциялық заңның жолыменен бәрі де тарқады. Соның қолымен. Мен осы кісіні айтар едім, мысалы. Осының қолында, бұл да тарихқа кірген тұстар. Және де азаматтық қоғамдар болды бізде. Көптеген саяси партиялар болды. Қазір оларды тізбектеп айта берудің жоқ шығар, қазір уақыт не қойынды тапшы ғой. Сондықтан мысалы бізде экологиялық саяси ұйымдар, азаматтық қоғамдар болды. Мысалы антиядролық, Олжас Сүлейменов басқарған кезінде. Сосын кімдерді айта болады. Әлгі арал мәселесі, көп деген мәселе көп болды ғой бізде ақынды Қазақстанда. Осы ксроның төңірегінде бізге дерт болып жабысқан мемлекетіміз денесіне. Осылардың барлығын дұрыс ретіне келтіру үшін әлгі жалпы сондай үлкен тұлғалар, саяси тұлғалар, мемлекеттік тұлғалар деген өздері үлесін қосты әрине. Ендігі ел конституциясында жалпы Қазақстанның тарихи және мәдени дәстүрлерінің қандай принциптері мен құндылықтары қаланды жалпы конституцияда жалпы мәдени жағынан қандай бір нормалар қарастырылған және тарихи жағынан болсын? Бұл енді тетіктерін айтатын болсақ, жалпы көп халықтар мекен етіп жатыр ғой Қазақстанда, сол бір ұлттың аясында. Солардың да мүдделерін ескеру керек осы конституцияда. Мәселен, біз мысалы тіл мәселесін өте күрделі болып тұр әлі күнге дейін. Мысалы 30-дан астам жыл өтті, әлі күнге дейін бұл енді шешіліп жатыр енді әрине, бірақ оның қарқындылығы әрине кішкене жылдамырек болғаны дұрыс. Сол секілді біз енді ұлт болғаннан кейін, қазақ соның ұйытқысы болғаннан кейін, қазақ ұлтының. Әрине, біздің бойымызда жауапкершілік бар. Біздің мемлекетіміздің құрамындағы басқа да халықтардың мейлінше болса да бір мүдделерін орындауымыз керек. Бұл біздің жауапкершілік, біздің бойымызда. Мысалы, олардың мәдениеттері бар, олардың тілдері бар деген секілді. Өйткені біз зайырлы мемлекетпіз ғой. Сосын қандай тұстарын тағы да айтуға болады? Жалпы енді айтайын дегендерім осы мінекей. Жалпы Орта Азия мен әлемдік ауқымдағы құқықтық жүйе, жалпы осы заң жағынан, жалпы даму тұрғысынан Қазақстан конституциясының маңызы қандай? Енді әр елдің өзінің конституциясы бар, жаңа өзіңіздің айтқандай, әрине осы Орталық Азияның төңірегінде 5 мемлекет бар. Әрине олардың әр елге өзінің конституциясы ерекше болып көрінеді, әрине. Ол дұрыс, ол табиғи заңдылық. Бізге де әрине өзіміздің ата заңымыз өзімізге ерекше. Ерекше болатын себебі осы аталған, енді 5 мемлекеттің несін салыстыратын болсақ, біздің қоғам әлде қайда күрделірек. Халықтың санына да байланысты. Сондықтан біздің конституция жалпы бүгінгі күнде өзінің қалыптасуынан бастап, өзінің эволюциясы болып, енді бір кезеңдерден өтіп келе жатырмыз ғой. Дүниежүзілік кеңістікте, мына аренада өзінің жақсы қырынан танып келе жатыр. Қазір мына демократиялық нормалар алғашқы кезінде енді өзіміз байқағандай, бұл жайға ғана жарияланған болса, қазір соған ақырындап біртіндеп игеріп келе жатырмыз. Бірақ бұл тұста жаңа осының алдында сіз сұрақ қойдыңыз ғой, яғни дәстүрімізге, салтымызға деген секілді. Мысалы осы тұрғыда айтатын болсақ, әлгі осы сұрақпен әлгі өткендегі сұрақты ұштастыратын болсақ, бұл жерде әрине демократия деген кезде түптігіл әлгі батыстағы өркениеттің демократиясына келіп осында қондыруға болмайды ғой әрине. Біздің өзіміздің салтымыз бар, тарихымыз бар,
өзіміздің діліміз бар деген секілді. Соның негізінде ұштастыра отырып, соны дамытып, бүгінгі күннің заманына қарай оны бекемдеп, сөйтіп отырып, пайдалануымыз керек. Деп осылай деп ойлаймын. Жалпы Тобыл Тілегенұлы, бүгінгі сұхбат үшін көп рахмет. Конституция күнімен тағы да құттықтаймын. Осымен тақырып бағдарламасы өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Конституция күні құтты болсын.